Сәлем, достар, достар, біз бүгін сіздерге «Бай қыздар» деген видео түсіреміз. Ал біз бастайық. Достар, осы екі қыздың атын сіздерге айтайын. Осы қыздың аты Әсия, ал мына қыздың аты Әйгерім. Ал біз бастайық. Ой, тұрдым ау. Қой, Әйгерім, Әйгерім. Я, не болды? Тұрсайшы, біз қазір бір жаққа баруымыз керек. Үйде ішіміз пісіп кетті, қыдырып қайтайық та. Жарайды. Ендеше таңғы асымызды ішіп алып барайық. Қой, мен халатымды киіп алайын. Және маскамды алайын. Так, сен жуынатын жерге бара бер, жарайды. Так, осы. Так, мен маскаммен халатымды киіп алайын. Так, қой. Мен оған дейін тісімді жуайын. Тісімді жуайын. Так, қой, тазалап, тазалап жудым. Енді бетімді, ой, аузымды шайып алайын. Так, болдым. Так, мен болдым, жуына бер. Так, қой, тісімді жуып алайын. Так, болдым. Енді мен өзімнің уходный заттарыммен жуайын. Так, енді бетімді сүртіп алайын. Так, қой, мен енді кеттім. Так, мен қазір боянып алайын. Так, болдым. Так, сен де болып қалдың ба? Иә, мен де болдым. Так, қой, ендеше кеттік. А, ой, біз апаша киімімізді киіп алайық, әдемі. Жарайды. Мен мынаны кисем бе екен? Жоқ, ол школьный болып қалады. Ал осы киімді киемін. Или мынаны киейін ба? Так, осыны киейін. Қой, мен өзімнің басыма тағатын ободогымды тағып. Так, мен де боянып алдым және ободогымды тағып алдым. Мен боянып алдым. Енді мынаны кисем бе екен? Ол мынау. Ну, бұл не очень. Сондықтан давай осыны кисем бе екен? Так, давай мен мынаны киейін. Мен де ободогымды тағып алайын. Қой, кеттік. Таңғы асымызды дайындап жеп алайық. Қой, дайын болды. Енді ішіп алайық. Телефонымды қоя тұрайын. Дәмді ғой. Шынымен дәмді болыпты. Так, қой. Шайымызды ішіп алайық. Так, мынақа қойып кетейік. Так, қой, кеттік. Әсия. Достар, осымен біздің «Бай қыздар» деген бірінші серия аяқталды. Ал қош болыңыздар.